Өткен аптадан бері ел су тасқыны және оның зардаптарымен белсенді түрде күресіп жатыр. Кейбір ауылдарды толығымен су басып, 7000-нан астам адам қауіпсіз жерге көшірілді деп хабарлайды Спутник кейзет. Су тасқыны туралы ақпарат Қазақстанның кем дегенде 9 облысынан, соның ішінде біздің Павлодар облысынан да келіп түсті. Павлодар облысының Ертіс ауданында қайғылы оқиға басталғаннан бері Екібастұз қаласы төтенше жағдайлар басқармасының 8 жеке құрамы мен 3 бірлік арнайы техника жұмыс деп жатыр. Екібастұз қаласының қоғам белсенділері де шет қалмай, су басқан өңірлердің зардап шеккен тұрғындарына гуманитарлық көмек жинауды ұйымдастырды. Елімізде болып жатқан жағдайды көріп, біз лидер жасағының еріктілермен бірлесіп, өз күшімізбен гуманитарлық көмек жинауды ұйғардық. Енді қала халқынан өтініп сұрайтынымыз азық-түлік, ауыз су, дәрі-дәрмек, гигиеналық заттарды жинастыруға қолқабыс жасасаңыздар. Қазіргі таңда қауіпті аймақтарда жапа шеккен азаматтарға айтарымыз, біз сіздермен біргеміз, біз сіздерді қолдаймыз. Іздестіру тобының еріктілері зардап шеккендерге көмектесу үшін балалар мен ересектерге арналған көптеген заттарды жинап үлгерді. Енді ең қажетті деген заттарды жинастыру үшін екібастұздықтардан көмек сұрайды. Сейчас сбор. Қазіргі таңда киім-кешектерді жинауды тоқтаттық, себебі жеткілікті. Бізге ең бастысы азық-түлік, балалар тағамдары мен жүргіктер, жуғыш заттар мен гигиеналық заттар аса қажет. Сондықтан осының бәрін жинастыруға мейірімді халықтан көмек сұраймыз. Еріктілер жиналған көмектің барлығын сұрыптап, буып түйіп, эвакуациялық орталықтарға жіберуді жоспарлап отыр. 3 сәуірде Вита ерікті іздестіру жасағының жинаған көмегі Павлодар облысы Ақтоғай ауданы Жалаулы ауылына жеткізілді. Выражает огромную благодарность руководству МЧС Павлодарской области за предоставленный автомобиль для доставки гуманитарной помощи жителям села Жалаулы Ақтоғайский район. Көмек жинау жалғасуда және еріктілер барлық азаматтарды бірнеше қабылдау пункттерінде күтуде. Бұл Павлодарская көшесі 10 мекен жайындағы жастар бастамаларын дамыту орталығымен, Пішембаев көшесі 18, 3-ші подъез, 31-ші пәтер. Естеріңізге саламыз, қазіргі таңда су тасқынынан зардап шеккен халық сіздің көмегіңізге зәру. Сондықтан қолдан келгенше ең қажетті өнімдер, ауыз су, дәрі-дәрмек пен гигиеналық құралдарды жинап, қолқабыс жасаңыздар.